Назарларыңызға спорт жаңалығы. Шымкент жастар лигасы 2021 жылдың соңына дейін жалғасады. Футбол, баскетбол, волейбол ойыны наурыз мамыр аралығында өтсе, шахмат қыркүйекте ұйымдастырылады. Қазіргі таңда мектеп командалары арасында жеребе тасталып, ойын кестесі анықталды. Спорттық ойынның барысы және күнделікті жаңалықтар Instagram әлеуметтік желісіндегі Шымкент жастар лиг парақшасында тұрақты жарияланып отырады. Жобаға қатысу үшін қаладағы 140 мектептен 536 команда өтінім берген. Оның ішінде футбол 135, баскетбол 130, волейбол 131 және шахматқа 140 команда қатысуға ниет білдірген. Ойын барысында әр мектептен жасақталған фан-клуб мүшелері өз командаларына жанкүйерлік жасап, қолдау көрсетеді. Айта кетейік, жалпы жүлде қоры 80 миллион теңге, әр спорт түрінен жеңімпаз командаға 20 миллион теңге сыйақы беріледі. Бұл қаржы мектептің материалдық техникалық базасын жасақтауға жұмсалады. Жарыс қорытындысы бойынша спорт түрлерінен 1-2, 3-ші орын алған командалар диплом, медаль және бағалы сыйлықтармен марапатталады.